Рудный технология және сервис колледжі келесі жылдан бастап жабылатын болды. Көптен бері талқыланып келе жатқан мәселенің түйінін Қостанай облыстық білім басқармасы шешті. Мұндай шешім ең алдымен бюджет қаржысын үнемдеу мақсатында қабылданып отыр. Бұл туралы Қостанай таңы газет жазды. Қазір оқу орнын оңтайландыру бойынша жан-жақты жұмыстар атқарылып жатыр. Біздегі аспаз-кондитер, шастарас, контролер-кассир мамандығына оқи студенттер Таукен технология колледжіне, наубайшы мен тігіншілер әлеуметті гуманитарлық колледжге, ал автослесарлар мен автоэлектриктер құрлыш және көлік колледжіне ауыстырылады. Қазіргі міндет осы білім мекемелері жаңа мамандықтарды оқыту үшін 2019 жылдың 1 наурызына дейін лицензияны алу керек. Егер үлгермесе, колледж өз жұмысын уақытша жалғастыра беретін болады. Олжас, осы тұста туындап тұрған сұрақ, мұғалімдер мен шаруашылық мамандар жұмыссыз қалмай ма? Бүгінде оқу орында қанша студент бар? Марал, колледж директорының мына газетке берген сұхбатына сенсек, мұғалімдер мен техникалық персонал қызметкерлерде өз мамандықтары бойынша басқа мекемелерге жұмысқа ауысады. Ал колледжде бүгінде 300-ден астам студент оқып жатса, олардың 25-і осы алдағы биылғы келер жылы көктемде бітіретін болады. Қалған 225 студент басқа оқу орындарына ауыстыру туралы шешім қабылданған. Ал Шығыс Қазақстан облысында Тарбағатай ауданында отын мен көмір тапшылығы әлден сезіледі. Қазір тіркемелі бір трактор шөптің құны 35-40 мың теңге болып тұр. Ал көмірдің тоннасы 10-15 мың теңгеге барып қалған. Бұл туралы облыстық Дидар газеті атқарушы билікке құлақ қағыс мақаласын жариялады. Енді сол мақаладан үзіндіге үңілсек. Мәселенің мәнісі мынада. Аудан орталығындағы заңсыз шөп тасып жүрген кәсіпкерлер ебін тауып, шабындық жерлерді ұзақ мерзімге жалғалып алған. Оның ішінде бармақ басты көз қысты әрекетпен өтіп кеткен жайылымдық алқаптар да бар. Жайылымы тарылған халық мәселені депутаттардың алдында да көтерген, бірақ нәтиже болмады. Отынның да жағдайы оңбай тұр. Өткен жыл аудан көлемінде көмірдің бір тоннасы 16-18 мың теңгені құраған болатын. Биыл ол баға көтеріліп келеді. Желтоқсан мен қаңтардың саршұнақ аязы қысқанда бір тоннасы 25-38 мың теңгеге барады деп болжап отыр алыпсатарлар. Олжас, ал жергілікті билік бұл мәселеден хабардар ма? Егер олай болса, неге реттемей отыр? Марал, газет тілшісінің жазуынша, мына Дидар газетінің, жергілікті билік мәселеден өте хабардар, алайда бағаны нарық реттейді дегенге сілтеп отырған көледі. Халық енді осыған наразы болып отыр. Ең сұрақысы, сол өзгенің елігіне өтіп кеткен жерлер игерусіз жатыр. Иесі не өзі шаппайды, не өзгеге шапқызбайды. Заң бойынша пайдаланылмаған жер мемлекетке қайтарылу керек. Бұл мәселеге келгенде жергілікті билік жұмған ауыздарын ашпайды. Мұндай жайт шөп сатып шіренген кәсіпкерлерге қол болып тұр. Қыс қаһарына мінсе, бір мәшине шөптің бағасы 70-80 мың теңгеге жетуі мүмкін. Енді басқа өңірлерде болып жатқан жаңалықтарға да ұсынайық. Кезек берейік. Егемен Қазақстан газеті солтүстік Қазақстан облысындағы кейбір кәсіпорындардың келіп кетіп жатқанын жазып жатыр. Тек биылдың өзінде өңірдегі машина жасау саласындағы өндіріс көлемі 31,3%-ке төмендеп, 21 миллиард теңгенің өнімін жоғалтқан. Тұрғын үй саласы да тұралай бастапты. Жаңадан салынған үйлердің коммуналдық жүйесі әлі дұрыс істемейтін көрінеді. Бұл туралы Егемен Қазақстан газеті өңір өмірі туралы айдарында сараптамалық мақала жариялады. Өнеркәсіп нысандарында 74 лифт тіркеуге алынса, олардың 14-і ғана ауыстырылған. Қалғандарының тозығы жетіп, пайдалану мерзімі әлде қашан өтіп кеткен. Көп қабатты тұрғын үйлерде тұратын тұрғындар да шыбын жанын шүберекке тиіп жүр. Өйткені мұндағы лифттердің жайы сын көтермейді. 338 қондырғының 178-і шұғыл жаңалауды қажет етеді. Бұлардың басым бөлігі өткен ғасырдың 80-ші жылдары қойылыпты. Қолданылу мерзімінің бітуіне орай осыдан 10 жыл бұрын ауыстырылуы тиіс екен. Бірақ әлі күнге дейін жұмыс істеп тұр.
Енді ғылым білім саласында тағы бір жаңалық. Биыл республикалық бюджетте мектептердің құрылысына қажетті қаржы бөлінген. Дегенмен 24 мектеп әлі пайдалануға берілмеген. Бұл туралы парламент мәжілісінің депутаты Әбдіманап Бектұрғанов хабарлады деп жазады Қазақ-Үні басылымы. Жалпы еліміз бойынша бүгінде 3 маусымда 64, апаттық жағдайда 16 мектеп бар екен. Олардың көбі Атырау, Түркістан және Батыс Қазақстан және Жамбыл облыстарында көрінеді. Құрметті көрермендер, бүгінгі шоуымыз осымен тәмам. Қазақ баспасөзін оқып, біздің шоуымызды көре жүріңіздер. Өзекті, маңызды деген мақалаларға шолу жасағаныңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Thank you.